мемлекет басшысының дәстүрлі жолдауында медициналық қызмет сапасын арттыруға басымдық берілді президент өз сөзінде пандемия кезіндегі дағдарыс бізде дәрігер еңбегін бағалауға үйретті деп атап өтті расында коронавируспен күресте алдыңғы шепте жүрген медицина қызметкерлерінің еңбегі өлшеусіз осы мақсатта екінші жартыжылдықта да тәуекел тобында еңбек етіп жүрген сала мамандарының үстемақыға ие болатына көңіл қуантады мемлекет басшысы медицина қызметкерлеріне екінші жарты жылдықта үстем үстемақыларын төлеуге 150 миллиард теңге бөлуді тапсырды бұл тәж тажалмен күресте аянбай еңбек етіп алдыңғы шепте жүрген медицина қызметкерлеріне үлкен қолдау болар сөзсіз пандемияе ауырған науқастарды күтіп бағуға бірінші алдыңғы шепте жүрген біздің медицина қызметкерлеріне 212 жүз он екі мыңнан шейін үстеме ақы төленіп келе жатыр ол үстемақыларды төлеу біздің қор арқылы жүргізіліп жатыр айтатын болсақ осы март айы осы шілде айына дейін 10 мыңнан астам медицина қызметкерлеріне 2 миллиард 65 бес миллионнан астам теңгеден астам осы үстемақыға қаржы бөлінді айта кетейік шілде айында тәуекел тобында жүрген медицина қызметкерлеріне 948 миллион теңге қаржы бөлініп ақыларына үстеме ақыр ретінде төленді ал тамыз айында 2299 маманға 515 миллион теңгеден астам қаржы бөлініп отыр 2023 жылға қарай дәрігерлердің жалақысы орташа жалақыдан екесе жоғары болатыны да сала мамандарын қуантып отыр бұдан басқа әрине ә, мемлекет басшысы отандық медицинаны дамытудың керемет жолдарын көрсетті деп санаймын мынау транспорттық медицина бар инфекциялық стационарлардың салынуы республика көлемінде мынау көпбейінді ауруханалардың жұмысы тағы басқа осындай бүгінгі таңда шешімін таппай тұрған өзекті мәселелер кезең кезеңімен өзінің шешімін табатын болады мұның барлығы әрине ең басты мәселе халық денсаулығының жөнделуі ә, және медициналық қызметтің сапасының артуы ә, сосын мына ә, біздің қордың негізгі алдына қойған мақсаты бұл мемлекеттің жұмыс берушінің және әрбір азаматтың өз денсаулығына деген жауапкершілігін арттырып шыңдайтыны сөзсіз медициналық қызметтің сапасын арттыру арқылы халық денсаулығын жақсартуға негіз бар кадрларға қолдау білдіру жұмысына серпін беруде қолға алынып отырған бастама құптарлық енді олардың өз қызметіне жауапкершілікпен қарап саланы дамытуға ат салысуын алдыңғы кезекке қойған абзал шолпан исабекова рамазан жүсіпбек қанат махамбетов қызылорда телеарнасы